Ағидел Нөгеш елғаларының юғары ағымында Башқұртстан құрсаулығы сигінде ятқан ауылдар, қарурмандар, тау қаялар түпкіліне ғиынған. Бірген районы Ғалиекбер ауылында бұрынғы кәсіптер бүгінде ешей. Батман, күбі, сұлық ұмартаға яхау, сіпте өреу, балат хуғу ұсталары бар. Балат хуғу әші, әліктен келген әш. Әсейімдер, оны дүнияны бүзейтеу, қаралтыны көбейтеу үшін де ұқтылар. Қайбір вақытта хатып ебәріп ақшал әшіленілер, ең бірінсі орындыққа балас түшейдер, сонан құрама түшектер түшейдер, сонан асалы да үнден ұғынған баластарды, сірге тұштарды, сіргелерді матур етіп үшіліп, кейіздерді үшіліп, оны қаралды етіп ейіп қоялар. Бүрген районы Ғалиекбер ауылы Нүгіш елғаға бойлап ұлтыра. Халқы ер тақмаққа ұтта, бейусілер, гармонсылар, құрайсылар көп. Қаршылағы Тақия Сусақ деген таудың есімі менен аталған фольклор ансамбілі егерлі яқташтарының іш кәсібін мақтап гердар сығара. Сіпірек ептен хуғылған балатты бүргендер тируге деп еретелер. Тируге хуғылдың тәртибі қадимге балат хуғыл көуік. Балалар қызық қыналар. Өлі сәйім үшлейтіп, қызық қыналар бірден. Екінсінен олар қайдалар біргерді үйрігенсі, осы іш мінен шығылленелер. Сонан мен башлап көрептінінем, олар давам етелер. Әліле мені мен үшлейім деп кіне тұра қадым. Білғына қызым түгіл үшу қыздарым бар. Менің қазір 12 ең сәрім бар. Дүрт еңлік балақ үсін 8 метр қатланған, екі қараланған ұнлы еп керек екен. Хуғы орынына епті өткеру ұзату деп атала. Бұны алмашылап 2-3 кіші башқара. Көздері өткер, қолдары тілбір еш қыздар балақ хуғы сірдеріне үйреніп қала. Балатты хуға башлар алдынан Аллаға тапшырып дұға оқыла, еңіллік тілеп, хамақ жұраулар әйтілі. Балатты башылаған уақытта кем жүгіріп келевіне, сенің ішің оң бола. Әгер де ол кіші хәйбәт кенә егерлі кіші болса. Әгер де қайбір уақытта қиындықтар тұра келе, ептің сәйелген сағы келіп сыға, соның үшін хәйбәт кіші келевінеуі мұтлақ енді. Ішіліп өткіш, епте қырққан сақта бір ептешің мәнда біреуі неме қырқағың дейе тілтіш қырқам, неме қырқағың тілтіш қырқам. Сол айтып, үш тапқыр айтып, қырқып қойағың енді. Ол тілтіш қырқыл кешінің қайы бір яратмаған кешілің үйлігендері юққа шыққан үшін солай ішіленілі. Бір кешінің ғымырың қырқам, сұл бабайдың кіл әбейдің ғымырың қырқам. Ұйық олайты бәйтірге ярамай, олайты бәйтірге ярамай, мен олайты бәйткенім үйік. Башқұрт халқы қайдағына ешіхәлі тәбиғатке таянып дүния күті. Далала мал асырай иген үстірі, урманда ағас іші солық хунар мінен мәшғул. Бұл хүнердер халқыбыздың қуанына һәм аңына хінген, бұғындан бұғынға тапшырылған. Құрт тұтқан кіші көп мі ауылда? Көп мінді. Қашты жарыса ұзысамында. Қазір ешек, іші дұмар бұмарсалар не бар, дұмар бұмарса. Оны бұл ағас башымдар елелер де әпәт ұшында көз құлайынды. Әнінде құрттың тұқымы тарылған? Бас құрт құрсынды. Бүті үндәлі? Әйе. Ей бұлым мәлін, үке халылар халабаш, халабашты бір ай сереткес, ай ярым сереттелер. Анан хуу мына ушундай матур гана татмалар келип сыга. Ал татмаларды мына юпе деп атайбыз инде түрлү эш кесиптеринде эле колдонуп бала. Катта уккандар, жылга ыста болгон, төп
бар хезмәтте кешенин кесибиндә керек булган аркандар ишкәндер. Менә бит бүген ошо кесипте олардан өйрәнеп калдым мин. Ошо кесипте керек дип уйлайм. Алдагы менә яшьләргә үрәтүсе яңа булган үсен. Урман кәсептәренең береһе юкә агасының кабыгын хыдырып халабаш халу. Ел юлда йөрегән, ауыр йөк ташыган елқы малын һаклау өчен уның арқаһына ябыла торган сиптә юкәнән үрелә. Менәһе атала инде бедән сиптә тактаһы дип атала, менә ул такта. Менә тукмагы дип атала, тукмакка менә шундай юкәнән әзерләнгән юкәнәр бит. Тартмаларды әзерләп, менә шулай итеп кулакайга ишәбез һәм аны юнәлештә рәвештә генә нығытып қоябыз. Сүнке ол тартыла келе, бұны ысқындырып, өтіп бар керек. Мына осылай тоқмаққа біз ана алдан белгіленген жерге осылай алып қоябыз. Мына бұл тәуге екі жақтап та мына осы тоқмақты ілебінде. Бұл тоқмақ бір жақтан ауырлық болып тұра, оны басып бара, нығытып та бара. Бізден аттар әр сақ жүк ташыдар, қышын бесен ташыдар, бүріне ташыдар. Утынга баралар, шуның өчен бар төп күз ошо ат кәсибендә безнең аттарда хаклайбыз, шуның өчен аттар менән ошо төп эштерде башкарабыз, йорт эштерен. Септәне менә ялан яктарында кайбет. Хорайлар алар ошо бездән дә менә кәсипчелек итеп менә алып сыгылар ялан яктарына. Даим рәвештә бер берәйге гадәттәнгән кеше менә акса эшенә тип алып сыгалар ошо септәне. Айрым мохтарлар бар, бабайлар бар. Әүелдән килгән менә һәрбер бала сакала белгән ата бабаһынан күрә ошо эштәрде башкаргандар, сөнки болар күреп үткәндәр өйдә йортта шул эштәрде дөйем атадан күргән укыган һәм башкарып килгәндәр. Бер ягы хойрык сат дип атала, икенче ягы муен сат дип атаяк. Һәм урталыкта бездән айыл була инде. Айыл урталыкта арақта менә ошылай атты септәне әдер булга саны бәйләп куябыз. Менә бына айыл. Демәк атты уратып бәйләп куйырсаң бүтә бау әдер була. Әйе. Үдебе дә әдерләбез ошылай юкәләрдән. Койрык ягы койрык саһы 40-40, муйындагы одынырак була инде. Аттын одындагы менә метрда 40 сантиметр әдерләйләр ошо одынлыкты. Аттын буена карап та одынырак та кемдә эшләргә була. Бер ел кулланылган септә туда ул септә бере 2 елда уже туда. Шуга мынан төп койрык саты дип әйттек бит инде. Койрык саягын менә ошо бәйләп куйган куйыр кирәк. Бәйләп куйгас менә одынырак булса аны кире ошоны арахына индирип койгандар. Юк арахына, тасма арахына. Һәм белегендә һөрәлеп йөрмәһен, тәртиптә булган өсен башла башкарыла. Бул койрык сат дип аталды. Белеге муйнагына орнура калына, шуның өсен һәр сак бәйләп йөргәндәр, шуга туда башлаган. Мына бул муйнагынан бәйләйһен. Аттан һәр сак септә арқаһында йөри. Аны арқаһында тотанак булган сен ага септәнен беренсе урында айыл үткәрәт. Айыл бау дип атай бит. Айыл үткәреп мына билинен бәйләп куйыр кирәк. Ат һәвенһен эштән кайткан бит инде, һәвенһен өчен ошо септә арқаһында торырга тиеш. Ыжгыр елдәрдән һаклай ул, йылы тота. Артабан иртәгенә эшкә барһала, шул хәтле еңел атка. Ә менә кышкы ыжгыр елдәрдә ул ат сыдай алмай бандай эштәргә. Шуга һәр сак йылы булган өчен септә кирәк. Юкенән үрелгән каптар менән азық түлек, таш күмер, руда мәгдән ташығандар. Юкә каптар олы базар ярминкәләргә лә оҙатылған, һәм улар леспромхоздар бөтөрөлгәнгә тиклем етештерелгән. Әле менә ошо әйтеп, пап оқығандар, енейдер, бөтен өлесейдер, атайдар, бабайдар, атайдарығы да күптәр менә оқыған ди ошо папты. Бұл әуелгесе хәзер аңлатқансы менә тоқ була инде. Бындай
түрлі әйбірді халырға бола. Әйбір халырға бола, хорот халырға бола. Анда картофта халғандар, мұна ошымынан кәсе біткендер, олар ошымынан ақсайла іштегендер, нүгіш бойлап, түшіріп, мұна септелер түшіргендер, ошы қаптарды түшіргендер, көп бітіп іштегендер, қыш бойы. Урман кәсібіне қол көсі ұтталы, төдімілік, сабырлық керек. Оғас үфке ауып тұрхала, ол үде еғылмай, үде бұра болып ұлтырмай, хал болып ақмай. Өте Башқұртыстанға, Ресейге, сит елдерге ұдатылған данлықлы бірген ағасының әр төбе хайын бірген башқұрттарының дәрт дарманы, сәлеметлігі, хатта ғұмірі халынған. Бүренде бірген ұрыуы, Тапсақ ұрыуы, Тамьян ұрыуы бар, әм өтерген ұрыудан дүрт ұрыу. Урман кәсібімен септегіне хұғыту керек мына күбі хұққандар, батман, санар балы іштегендер. Ошы айтып, әр ерге баларға, темесияғына, істерлеяғына алып сыққандар. Арқандар ішіп, септелер хұғып, қаптар хұғып, ошы нүгіш бойлап сығарып кәсіп еткендер, баларға барғандар. Ошында әргей нүгіш бауына түшіп, анда дұр балар болған, ошы түрлі яқтан кегендер әргей балары көбірек ырзыққа алмаштырғандар. Ырзық, ашарлық әйбер кейімдер алып қайтқандар. Бұл балықтарды еуі рәхәт, әрхез, қиметті түгіл. Мына идендерді бетінде баяғы шумәхін үшін ұссызғына неме, ескегіне әйберден үшіліңді аяққа елі тұшап қояғың. Еуіға еңел, ұлқа көртігі бетінде етіш еуіға ұңайлы. Үшілі әймін ана, әр вақыт хауылам. Әдің балықтарығыз әйбет Шулаймы? Мен еш олай, хейбет. Қыздар, мына ауылдан қайбір өдер келелі, әйді мені хатып бір деп тұралар енді қайбірді біріп ебарам әлігін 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 Төпкіл Башқұрт ауылдарында, кеші аяғы басмаған көк тұйылған урман яғында, дәртлі илхамлы, қол іштәрімінен дүнияны бітейтіп, тұрмышты құтайтып ешеген ұсталар бар. Бірген районының халқы үдінің үш хияр, шат көңілі, иқлас болуымынан дан тұта.